Қайырлы күн қыздар, сироптағы слива атты компот дайындаймыз. Ең алдымен сиропты дайындап аламыз. Ол үшін суымызға қантымызды араластырып, отқа қойып қайнатамыз. Қайнау барысында қантымыз толықтай еріп, суымыз әдемі сиропқа айналады. Банкаларымызды жақсылап жуып аламыз. Стерилдеудің қажеті жоқ. Сливаларымызды да жақсылап жуып аламыз. Менде екі түрлі слива, осындай қызыл слива және қара түсті слива. Әр банкаға 5-6 сливадан салсаңыздар жеткілікті. Міндетті түрде бөліп саласыздар. Екіге бөліп, дәнегін алып, банкаларға орналастырасыздар. Міне біздің банкаларға барлық сливалар бөлініп салынды. Енді сироп құямыз. Сироп құюымыздың нәтижесінде біздің компоттарымыздағы жемістер езіліп кетпейді, өзінің формасын жақсы ұстайды. Және түсі де қанық болады, дәмі енді ерекше. Қыстың суық күндерінде беш бармақтан кейін осы компоттарыңыз таптырмас сусын болады. Сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер қыздар. Кеңес беремін, өте дәмді компот болады. Суды осылай водолазка қылып құямыз, яғни банканың жабылатын жеріне дейін. Және крышкаларымызды 15-20 минутқа қайнап тұрған ыстық суға салып аламыз. Содан кейін ғана барып, банкалардың бетіне орналастырып, закрывашкамен мықтап жауып шығамыз. Бір түнге банкаларымызды төңкеріп, адиал жауып қалдырамыз. Келесі күні погребке түсіре берсеңіздер болады. Жасап көріңіздер, қыздар.